Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Жаңалық тізгіндері Айша Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Нұрсұлтан Назарбаевтың бұрынғы кеңесшісі Мұхтар Құл-Мұхаммед президенттің сайлауалды штабын басқаратын болды. Біздің фермерлер неге табиғи сүт өнімдерін шығаруға құлықсыз? Базар мен дүкен сөрелерінде самсап тұрған ет өнімдері санитарлық нормаларға қаншалықты жауап береді? Елорда жаңалықтары. Нұрсұлтан Назарбаевтың сайлауалды штабын президенттің бұрынғы кеңесшісі Мұхтар Құл-Мұхаммед басқаратын болды. Патриоттар партиясының төрағасы Ғани Қасымовтың айтуынша, бұл штабқа 6 партияның 5-і кірді. Ақжол, Ауыл, Бірлік және Нұр Отан. Ал коммунистер өз кандидатурасын ұсынғандықтан бұл штабқа кірмейді. Айта кету керек, бүгін Патриоттар мен Ауыл партиясы Нұрсұлтан Назарбаевтың алдағы президенттік сайлауға түсуін қолдайтындықтарын жариялады. Ал орталық сайлау комиссиясы бүгін мемлекеттік тілден емтихан тапсырып, елу қате жіберген Бақтияр Естемесовтің кандидаттығын тіркеуден бас тартты. Толығырақ тілші тарқатады. Сайлау науқаны күннен күнге қызып жатыр. Саяси партиялар бірінен соң бірі жарыса өз мәлімдемелерін жасап, бір қатары өз үміткерін ұсынбай, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кандидатурасын қолдаймыз деп жатыр. Ақжол мен Бірлік партиялардың қатарын патриоттар толтырды. 200 мыңнан астам мүшесі бар аталмыш саяси партияда кезектен-тыс 13-ші съезін өткізіп, өз мәлімдемелерін жариялады. Патриоттар партиясы жақындап қалған кезектен тыс президенттік сайлауға үлкен жауапкершілікпен қарайды. Партия бұл орайда алдағы 26 сәуірдегі сайлауда бүгінгі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кандидатурасын ұсыну туралы шешімді қолдайды. Жұма күні Ауыл партиясы да президенттікке үміткер ұсынудан бас тартып, Нұрсұлтан Назарбаевты қолдайтынын мәлімдеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың сайлауалды штабын президенттің бұрынғы кеңесшісі Мұхтар Құл-Мұхаммед басқаратын болды. Құл-Мұхаммед өткен аптада ғана елбасының кеңесшісі лауазымынан босатылған еді. Патриоттардың көшбасшысы Ғани Қасымовтың айтуынша, бұл штабқа 5 партия кіреді. Патриоттар, Ақжол, Ауыл, Бірлік және Нұр Отан. Әзірге саяси партиялар ішінен Нұр Отан мен коммунистер партиясы ғана өз үміткерін ұсынып отыр. Орталық сайлау комиссиясына келіп өзін-өзі ұсынушылар да баршылық. Солардың бірі Бақтияр Естемесов лингвистикалық комиссияның сынағында сүрінді. Ол мемлекеттік тілді білу деңгейі бойынша 50 қате жіберіп емтиханнан құлады. Бақтияр Өксіпайұлы Естемесов мемлекеттік тілді еркін меңгермеген. Осының негізінде Бақтияр Өксіпайұлы Естемесов Қазақстан Республикасының конституциясына және сайлау туралы заңына, заңның талаптарына сәйкес емес деп белгіленсін. Бақтияр Өксіпайұлы Естемесовті Қазақстан Республикасының президентіне кандидат ретінде тіркеуден бас тартылсын деген ұсыныс енгіземіз. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков пен мәжіліс депутаттары сүт өндіретін кәсіпорындарды сынға алды. Министр Мамытбеков азық-түлік қауіпсіздігіне арналған конференция барысында кептірілген сүт ұнтақтарын пайдаланып, оны табиғи сүт ретінде сататындар тұтынушыларды алдап отыр деп мәлімдеді. Осылайша еліміздің нарығында техникалық элементтер бұзылуда. Министрдің келтірген мысалының бірі Қостанайда тауарлы сүт өндіретін ферма сүт сауыттары өнімді қабылдаудан бас тартқандықтан 30 тоннаға жуық табиғи сүтті жерге төгуге мәжбүр болған. Өйткені зауыттарға табиғи сүтті сатып алғаннан гөрі Ресейден әкелінетін арзан ұнтақты пайдаланып, соны табиғи сүт ретінде саудаға шығару тиімді болып отыр. Өкінішке орай біздің нарықта тұтынушыларды алдау басым. Мәселен, сүт деген атауға лайық емес тауардың сыртына табиғи сүт деп жазып қояды дейді министр Асылжан Мамытбеков. Министр бұл орайда жазылған арзан сүт сатқаннан гөрі табиғи таза сүт сатып тұтынушылардың сеніміне кірген жөн екендігін айтқан. Ауыл шаруашылығы министрінің бұл пікірін мәжілісмендер де қостап отыр. Депутат Рауан Шайокен журналистермен өткен брифингте министрдің осы айтқанын сөзге тиек етті. Шайокеннің дерегіне сүйенсе, Қазақстанда жылына 4,7 миллион тонна сүт өндіріледі. Олардың 4 миллион тоннасы жеке қосалқы шаруашылықтардан келеді. Бұл барлық өнімнің 87% деген сөз. Олардың тек 1 миллион 300 мың тоннасы ғана қайта өңдеуге жіберіледі. Ал қалған 3 миллионға жуығы жеке қолданысқа, нарыққа және басқа мақсатқа жұмсалады. Мәжілісмен кейбір кәсіпкерлердің табиғи өнімнен гөрі сүт ұнтағын жұмыс істейтін сын қалды. Өздеріңізді естіген шығарсыздар, ауыл шаруашылық министрі кейбір кәсіпкерлердің табиғи өнімінен гөрі сүт ұнтағымен жұмыс істейтінін сынға алды. Өнімнің сыртына табиғи өнім деп жазып, халықты алдап жатыр. Бұл кәсіпкерлерге ұнтақпен жұмыс істеген тиімдірек болғандықтан табиғи сүт қайта өңдеуге түспей жатыр. Сондықтан бүгінде сүттің сапасына қатысты бірқатар проблемалар бар.
Сондай-ақ мәжіліс депутаттары көрші елдерден келіп жатқан импорттық тауарлардың тым көптігі мен бағасының арзандығынан отандық өнімге деген сұраныстың төмендеп отырғанын айтты. Отандық кәсіпкерлер осы орайда мемлекеттен қолдау сұрап жатыр. Мәжілісмен Төлеген Ибраев бұл орайда отандық өндірушілердің өнімін сыртқа шығаруды өсіріп, импортты қысқарту керек деген ұсыныс айтты. Сегодня к нам обращается комитет по аграрным вопросам. Біздің аграрлық комитетке ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілер арызданып жатыр. Құс еті, сүт, сиыр етін өндірушілер бәсекеге түсе алмай қиналғанын айтуда. Бұларға мемлекеттік қолдау керек болып жатыр. Бір шешім қабылдау керек. Осы салалар бойынша импортты қысқартып, экспортты көбейтуді қолға алу керек. Орал қаласында ет өнімін өткізуде санитарлық нормалар сақталмайды. Бұл жөнінде арнамызға жүгінген тұрғындар ашық мәлімдеуде. Бұрындары дарына тіршілері түрлі тамақ өніміне қатысты даулы мәселелерді мәлімдегенді. Ал ет өнімдері жайлы әңгіме тіпті бөлек. Жағдайда Ақбұда Болат қызы мәлімдесін. Орал қаласынан тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасының мамандары мәлімдегендей, жыл басынан бастап мекемеге 40-қа жуық шағым түскен екен. Ал осы шағымдардың біразы мерзімі өткен сапасыз тамақ пен санитарияның жоқтығы жағдайларды алдыға тартады. Санитарлық норманың жоқтығы демекші, қаламыздағы вокзал маңындағы ет өнімін сататын павильондардан жан түршігерлік көрініске өзімізде куә болдық. Бүгінде дүкен сөрелерінде самсап тұрған шетел ет өнімдерінен гөрі жергілікті отандық ет өнімдерді жөн көріп басұрып жататынымыз анық. Бірақ та жергілікті ет өнімінің жағдай көңіл көрсетпейтіні анық. Өткені дүкен маңайындағы мынандай күл қоқысты көріп, ет жағдайының мән жағдайын ұғына білуімізге әбден болады. Бұл жерде көптен бері ет сатылып келеді, бірақ өлген қоқыс қасында тұр. Мұндай болмауы керек. Жазда шыбын-шіркейдің бәрі болады. Бұл дұрыс емес. Павильон ішін түсіруге ғимарат иесінің өзі қарсылық танытты. Тек екінші мәрте тәуекелге барғанымызда зорға дегенде ет дүкендерінің бірі сөрелерде тұрған туралған еттерді түсіруге келісімін берді. Саудагерге керегі тек тауарын сату ғана, ал оны санитарлық нормаларды сақтап сату оларды алаңдатпайды. Бұл дұрыс па? Жерде сату дегенді мен білмеймін. Бұл жерде ит те, мысық та жүреді. Нағыз тудырушы аурулардың ошағы емес пе? Аталған жағдайға қатысты тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасының сала мамандары мәлімдегендей, бүгінде тамақ өніміне тексеріс жүргізуге мораторий қолбайлау болып отырған көрінеді. Бывают моменты, когда жалуются на санитарное состояние. Ғимараттарда санитарлық жағдайлардың жоқтығын айтып келетін тұрғындарда жоқ емес бар, бірақ біздер оларды тексеруге құқығымыз жоқ. Шағын және орта бизнес өкілдеріне жарияланған мораторий жағдайынан қазір біз нысандарда тексере алмаймыз. Жоспарсыз тексерісті жаппай улану жағдайында ғана өткіземіз. Байқасақ, осындай келеңсіздікті тоқтату әзірге ешкімнің құзырында емеске ұқсайды. Тексеріс жүргізу үшін қандай да бір шағым тіркелу қажет. Әйтпеген күнде арам өлсеңде құзырлы органдар мораторияға байланысты тексеріс жүргізе алмайды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүсенбиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Батыс Қазақстан облысында Қазақстан Халқы Ассамблеясының этномәдени бірлестіктері алда өткелі отырған сайлауға байланысты үндеулерін жариялады. Бірлестік төрағалары үндеуде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты Қазақстан президентіне кандидат ретінде ұсыну туралы Нұр Отан партиясының шешімін қолдайтынын атап өтті. Сонымен қатар аумалы түкпелі заманда болашаққа бағдарланған ұзақ мерзімді стратегияны аяқсыз қалдырмай жалғастыру елбасының қолынан ғана келетініне сенім білдірді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бұл шара Қазақстан Халықтар Ассамблеясының 20 жылдығына орай арнайы ұйымдастырылып отыр. Сонымен қоса этномәдени бірлестіктер осы кездесу барысында алдағы сайлау науқанына байланысты өз үндеулерін білдіруді жөн санапты. Елбасының сарабдал саясатының арқасында бейбітшілік пен келісім салтанат құрып, еліміздің гүлдене береріне сенім мол дейді кездесуде сөз алғандар. Қазақ ұлтының ешкімді ешқашан сыртқа теппеген дарқан мінезді ақпейілді қазақ ұлтының осындай жаңағы ерекше қасиеттерін біздің бауырлас ұлттарымыз болашақта бағалай біледі және осы қазақ елінің өркендеу жолына өзінің үлестерін толық қосатындығына сенім білдіреміз. Міне осы істердің барлығының игі бастамасы ол қазіргі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болып табылады. Аталмыш жиын Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде өткен болатын. Сондықтан осынау аймақтағы беделді білім ордасының оқытушылары мен студенттері де өз пікірлерін ортаға салып, сайлауға атсалысуға дайын екендіктерін білдіріп жатты. 26-шы сәуір күні өтетін сайлауға қатысамыз, елбасының жалпы саясатын қолдаймыз. Жалпы бұл жыл ассамблея жылы деп танылды. Осы жылдың жаңа еліміздің бұл күнге жетуі біз үшін үлкен қуаныш. Кеше ғана өткен Нұр Отан партиясының съезінде елбасы еліміздің дамуына байланысты 5
индустриялық бағыт ұсынған болатын. Бұл бағыт та еліміздің дамуына үлкен деген үлесін қосары сөзсіз. Сондықтан да біздер жастар жалпы осы ел басының саясатын қолдаймыз. Еліміздің әлемде орын алып жатқан дағдарысқа қарамастан дамуы үшін өзгелерге жалтақтамай, өз өнімімізді тұтынудың маңызы зор. Алайда Қазақстанның бұл қиындыққа дес бермей шыдас беруіне кейбіреулер аяқтан шалып арбауы мен кедергі келтіруге тырысып бағуда. Бұны аңғал халықтың түсінбей жатқаны, олардың саясатының жүзеге аса бастағаны деп қынжылады болашаққа алаңдаушылығын білдірген ел ағалары. Біздің бизнесмендеріміздің жағдайы қазір нашарлап қалды. Өйткені бүкіл тауардың бәрі біздің өндірісімізден шыққан тауарлар емес, халық арзан болған жерде Ресейден тасып жатыр. Нәтижесінде біздің өнеркәсібіміз. Ол қазіргі инфляция, саясат экономикада сондай. Әуелі бір елді оның рыногының бәрін жаулап алу үшін әуелі демпинг жасайды. Бағаны төмендетіп. Демпинг жасап, әбден ары іштегі мына өндірушілер сол елдің ішіндегі өзінің өндірушілері құлап біткен банкротқа ұшырап, кәсіптерін жапқаннан кейін сосын ол арада екі есе бағаны көтереді. Сонымен отырыс соңында жұртшылыққа арналған үндеу жарияланды. Үндеуде этномәдени бірлестіктер мен зиялы қауым өкілдері Нұрсұлтан Назарбаевты Қазақстан президентіне кандидат ретінде ұсыну шешімін қолдайтындарын бірауыздан мәлімдеді. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Орал қаласының қоғамдық орындарында көктем 2015 оқу жаттығулары өткізілді. Шараның негізгі мақсаты жылдың алдағы маусымдағы су тасқыны, өрт амалдары сияқты төтенше жағдайларға дайындықты пысықтау болатын. Жоспар бойынша Таян атынан алаңда басталған жаттығу жұмыстары су құтқару базасында жалғасты. Толығырақ тілші бейне материалында. Бүгін Орал қаласында кең көлемді республикалық көктем 2015 оқу жаттығу тобы құрылды. Мақсаты көктемгі су тасқынына дайындық. Қолда бар техниканы дайындап, қоғамдық орындарда болатын өрт оқиғаларын ауыздықтауға деген біліктілікті арттыру болып табылады. Қазір осы учаскеде біздің құтқару жасағы, жедел құтқару жасағының қызметкерлері өздерінің іс-қимылдарын көрсетіп жатыр. Судан кісі құтқару, өзеннің арғы бетінде қалып қойған тұрғын үйлерден кісілерді басқа осы бетке шығару бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Енді қысқаша айтып кететін болсақ, біздің күш құралдарымыз көктемгі су тасқыны жағдайына әзір. Командалық штабтық оқу жаттығу кезінде төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері шаған өзеннің бойында әртүрлі құтқару жұмыстарына өз дайындықтарын көрсетті. Алдын ала жоспар бойынша құтқарушылар мұзды су астында қалған адамдарды құтқарып, арғы бетте қызыл судың қоршауында қалған тұрғындарды ажалдан аман алып қалған болатын. Дәл қазір біздің көзіміздің алдымызда төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері көктем айларында болатын апаттардан сақтану, соның ішінде адам баласының өмірін сақтап қалу үшін оқу жаттығу жұмыстары жүргізуде. Әзірге барлығы да ойдағыдай өтуде. Тілсіз жаудың қармағынан бірнеше адам құтқарылып, төтеншеліктер өз жұмыстарын жоғарғы дәрежеде орындап шықты. Олардың мынадай ширақта епті қимылдарымен, биік қабырғамен өрмелеген табалдықтары талай адамның өмірін құтқарып қалуға себеп болады деп сенеміз. Сайтбасар Алтымек Майкен, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында мыңнан аса адам мүлікті жариялау бойынша құрылған комиссиядан кеңес алыпты. Бүгінде сәтті жалғасын тауып жатқан рақымшылық акциясы 2014 жылы басталған болатын. Оның аясында заңсыз тіркелген мүлік рәсімделіп үлгермегендер кейін айыппұлға тартылды. Естеріңізге сала кетейік, ақша, құнды қағаздар мен құрылыс нысаны жылжымайтын мүлік жариялауға жатады. Мемлекет тарапынан рақымшылық жасаудағы мақсат көлеңкелі бизнестің жолын кесіп, екі тарапқа да заңсыз қолмен бюджетке түсімін молайту болып табылады. Заявление на легализацию имущества поступило на свыше 8. Орал қаласы аумағындағы мүлікті жария ету комиссиясына 818 миллион теңгенің арызы келіп түсті. Оның ішінен жалпы сомасы 557 миллион теңгенің мүлкі заңдастырылды. Көбіне облыс орталығында заңды тұлғалар тарапынан құрылыс нысандары, кәсіпорындар жария болып жатыр. Рәсімдеу кезінде міндетті түрде мемлекеттік актілер болу керектігін ескертеміз. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Екінші бөлімде көретіндеріңіз. Бүгін мамандандырылған ауданаралық сотта бала шағасының тәрбиесіне немқұрайлы қараған үш баланың әкесіне қатысты іс қаралды. Қоғамдық көліктердегі ғаламтор желісі неліктен істен шықты? Бүгін мамандандырылған ауданаралық сотында өлкеміздегі Ұзынкөл ауылының тұрғыны үш баланың әкесі Виктор Афонинге қатысты әкімшілік іс қаралды. Екі баласы әлі де кәмелеттік жасқа жетпеген жалғызбасты әкені ата-аналық парызын мүлдем орындамаған үшін айыптауда. Толығырақ алдағы бейнематериалда.
Виктор Афонин 2004 жылы өз жарынан айрылғаннан соң кәмелетке толмаған ұлдарының тәрбиесімен айналысуды мүлдем қойған. Есесіне осы уақытқа дейін балалары нағашы әжесі бағып келген. Алайда жақында ғана ол кісі де өмірден өтті. Ал балаларға берілетін жәрдем ақыны әкелері күн сайын ішімдікке салып келген. Андрей Афонин өте тәртіпті бала, сабақта да ынтасы мол. Алайда соңғы 4 ай бойына сабаққа келмей қойды. Кейін біз бұған не себеп екендігін анықтау мақсатында арнайы олардың үйіне барғанбыз. Келген бойымызда әкесінің мас күйінде жатқанын көрдік, ал Андрей ұйықтап жатты. Мен неге сабаққа келмей жүрсің дегенімде жолға ақшам жоқ деп жауап берді. Тұратын үйлерінде жағдайы өте нашар, жейтін еш тамақ көрмедік. Сот барысында 16 жастағы Андрей Афонин сабаққа барғысы келетінін, өзі үйренгісі келетінін жеткізді. Әлеуметтік педагогтардың айтуынша, кейіпкерімізді уақытша бейімделу орталығына орналастырып, үкіметтің қамқорлығына алуды ұсынуда. Виктор Афонин әкімшілік кодексінің 127 бабы 1-ші тармағы бойынша айыпты деп танылды. Соған байланысты оған 7 айлық есептік көрсеткіште, нақтырақ айтқанда 13847 теңге айыппұл салынды. Айыппұлды өтеу мерзімі ағымдағы жылдың 23 сәуіріне дейін. Алдағы жұмада кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссия Андрей Афонинді бейімдеу орталығына орналастыру мәселесі қарастырылмақ. Кейін оның Алена есімді туған әпкесі өз қамқорлығына алады. Саид Басар, Алтынбек Байкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Өз ұстазын бағалағаттаған оқушының ата-анасына айыппұл салынды. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты мәлімдеуде. Нақтырақ айтқанда, шаһарымызда орналасқан мектептердің бірінде 7-ші сыныптың Б есімді оқушысы сабақ кезінде құлаққап киіп отырған үшін мұғалімнен ескерту естіген. Алайда кешірім сұрап сабаққа кірісудің орнына ол ұстазына дөрекілік танытып балағат сөздер айтқан көрінеді. Тәртіпсіз оқушыға шара қолдану үшін мұғалім полиция бөлімшесіне жүгінуге мәжбүр болып, оның заңды өкілдеріне қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Нәтижесінде бұзақының ата-анасы 13874 теңге айыппұл салынды. Айта кетейік, аталмыш іс сотқа түспес бұрын бұзақ оқушы немесе оның ата-аналары мұғалімнен кешірім сұрамаған көрінеді. Постановлением суда от 17-го. Соттың қаулысымен оқушының ата-анасына әкімшілік айыппұл салынды. Себебі Б есімді оқушы химия сабағына еш әзірліксіз келіп, бұнысымен қоса құлағына құлаққап киіп отырып музыка тыңдаған. Мұғалім өз сабағын өткізуге кедергі келтірген үшін оқушыға қатаң түрде ескерту жасаған. Бұны ескерудің орнына бұзақы ұстазын балағаттап, нәтижесінде оның ата-анасына 7 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынып отыр. Барлымызға мәлім, гипертония, яғни жоғарғы қан қысым ауруы, инфаркт, инсульттің даму қаупымен бүйрек жұмысының нашарлауына келіп соғады. Бұл дерт бүгінде жастар арасында көпте белең алуда, оны дәрігерлерде растайды. Бұл жағдаймен қалай күреспек? Бүгін қаламыздағы номер 1-ші емханада денсаулық мектебі деген атаумен түсіндіру шарасы өтті. Семинарға қатысқан қала тұрғындары ақ халатты жандардан мағлұмат алып, толғандырып жүрген сұрақтарына жауап алды. Тақырып Тақпота Болатқызы жалғастырсын. Әлемде әрбір үшінші ересек адам гипертонияға шалдығады. Гипертониямен ауыратын ересек адамдардың үлесі жасына қарай өседі дейді шара ұйымдастырушылары. Мәселен, 20 жастан 40 жасқа дейінгі 10 адамның біреуі болса, ал 50 жастан 60 жасқа дейінгі 10 адамның бесеуі ұшырайды мыс. Қан қысымы бойынша мектеп өткізілді. 8 сабақ бізде барлығы бар. Соның бүгін 1-ші сабақ өткізілді. Қан қысымын өлшейміз, жаңағы салауатты өмір салтына шақырамыз халықты. Жалпы осы 1-ші қалалық емхана бойынша жүрек тамыр жүйесі бойынша 5000 тұрғын бар. Соның ішінде қан қысым бойынша 2000-ға жуық бізде тұрғын тіркелген диспансерлік есепте. Біз оларды тексереміз, неге приемға шақырамыз, алдын аламыз әртүрлі холестерин, сахарларын, солай ЭКГ түсіріп алдын аламыз. Семинар барысында жоғары қан қысым ауруының бүгінде көбіне көп жастар арасында белең алуда екені айтылды. Бұл жағдай дәрігер ұсынған режимді ұстамау, аз қимылдау, тұзды тамақты көп қолдану, зиянды алкогольдік ішімдікті көп пайдалану сынды жат жағдайлардан болатын көрінеді. Жоғарғы қан қысымы әдетте қандай да бір ауру белгілерін көрсетпейді, бірақ түбінде инфаркт пен инсультқа келіп соғуы әбден мүмкін. Дәрігерлердің мәлімдеуінше, бақылаусыз гипертония соқырлыққа жүрек ырғақтылығының бұзылуы мен жүрек жетіспеушілігіне алып келуі әбден мүмкін. Жүрек қантамырлық қауіпті фактордың асқынуына, басқа да қант диабеті секілді аурулардың даму қаупін күшейтеді. Қаламыздағы нөмірі 1-ші емхананың бір өзінде қан қысымы жоғары 2000-нан астам тұрғын тіркеуде тұр. Солардың бірі қала тұрғыны Жеңіс Қайыров 35 жыл бойына қан қысымының жоғарылығымен күресіп келеді.
Бұл семинардың баршасына берер мол дейді атамыз. Осындай семинарлар жиі-жиі өткізіліп тұрса, бұл жақсы болады. Өйткені аурулар өзінің жаңағы ауруына қарай бағытталып, соған қажетті дәрі-дәрмекті алып ішіп, докторларға көрініп отырады. Көтерілу үшін жаңағы өзінің күнделікті жаңағы режим болу керек. Сол режим бойынша жаңағы жүру керек. Қай уақытта ұйықтау керек, қай уақытта тамақ ішу керек, қай уақытта демалу керек, телевизор тағатқанша көрмеу керек, солай емес пе? Арақ шарапты жаңағы көп ішпеу керек. Бұл аурумен әр азамат дер кезіне күресе алады. Тек салауатты өмір салтын қатаң сақтап, өз өміріне жат нәрселерден бойын аулақ ұстаса ғана. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Былтырғы жылы Орал қаласында жарнамасы жер жарып, автобустарға қосылған ғаламтор қызметінің сапасы көңіл көншітпейді. Қазір нөмір 5-ші маршрутқа қосылған Wi-Fi роутерлерін жолаушылар тегін пайдалану мүмкіндіктерін жоғалтып отыр. Бұл тұрғындар тарапынан түскен арыздар. Неліктен әлеуметтік жобаның өмірі қысқа болды? Әлде бұл қиындықтар тек кейбір автобустарда ғана орын алған ба? Тілшіміз Эльмира Рахмешова мәселенің мән-жайын біліп қайтты. Тегін ғаламтор желісі Орал қаласында былтыр ғана 8 автобусқа қосылған болатын. Олардың барлығы да жолаушы тасымалымен айналысатын нөмірі 5-ші маршруттың ұзын автобустары. Осы қызметті ұйымдастыру үшін кәсіпорынмен байланыс операторлар арасында келісім жасалған. Және әдейілеп жүру сұлбасы 26 шақырым қашықтыққа созылатын ең ауқымды аймақты қамтитын автобус таңдалып алыныпты. Идея хорошая. Идея в том, что особенно... Бізде Wi-Fi қызметімен жабдықталған 8 автобусқа арнайы жазуы бар белгілер орнатылды. Соның көмегімен жолаушылар ғаламтордың қай көліктерде қосылғанын оңай аңғаралады. Негізінде жақсы идея. Бізден бөлек Жамбыл, Алматы қалаларында да осындай жобалар іске асқан. Қаланың бір шетіне мініп, екінші шетіне жеткенше студенттер өздеріне қажет көптеген мәліметтерге қанық алады. Жүктеулеріне де мүмкіндік бар. Сондықтан алдағы уақытта мұны қолдау керек деп ойлаймын. Бірақ бізде кей кездері көптеген қиындықтар орын алып, ғаламторға қосылмай жататын жағдайлардың тіркелгені рас. Оған басты себеп трафиктерді ұдайы төлеп тұрудың атқарылмауы болса керек. Әсіресе жастар көбіне арнайы жазуы бар 8 автобустың біреуін күтіп, бірақ ғаламтор қызметін пайдалана алмай қалатынын айтып шағымданады. Wi-Fi-ға қосылудағы қиындықтарды алғашқы болып байқаған да солар. Біріншіде Wi-Fi-ға қосқанда болған еді, сигнал доступ. Қосылып жүрдік, қазір Wi-Fi мүлдем жоқ, сигнал да жоқ. Бірінші тек болғаны болды, қазір жоқ мүлдем. Бұл мәселенің мән-жайын білу үшін бізге байланыс операторларымен тілдесуге тура келді. Себебі қызметті қадағалау тек солардың ғана құзырында. Компанияның сауда бөлімі басшысының айтуынша, бұл қиындықтар алда толық қалпына келтіріледі. Әзірге тек 2 автобустағы роутер істен шыққаны белгілі болып отыр. На сегодняшний день в двух автобусах ведется. Біз 2 автобуста бұл қызметтің көрсетілуіне байланысты қиындықтардың бар екенін анықтадық. Роутерлерді ауыстырамыз. Қалғандарында барлығы жұмыс жасап тұр. Трафиктердің жетіспеу жағдайы жоқ. Тұрғындарға айтарымыз, егерде қандай да бір олқылықты байқасаңыз, жолаушы көлігінің қызметкерлеріне немесе байланыс операторларына хабар берулеріңізге болады. Бұндай қызмет Қазақстан бойынша 7 қалада іске қосылған. Ақпарат ретінде айта кетейік, әлеуметтік жоба іске қосылған уақыттан бері жолаушы көліктеріндегі ғаламтордың көмегімен 500 гигабайт ақпарат жүктелген екен. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін дәстүрлі жаратылыстану және математика бағытындағы пәндер бойынша оқушылардың республикалық олимпиадасы өңірімізде өз бастауын алды. Республикалық олимпиада 13 наурыздан 18 наурыз аралығында өткізілмек. Сын сағатына жиналған 700-ге тарта үміткер математика, физика, химия, биология, информатика және география пәндері бойынша бақ сынайтын болады. Олардың білімдері мен біліктілігін республикалық олимпиадалардың биігінен көрінген 50-ге тарта әділқазылар алқалары сынамақ. Бұл олимпиада жыл сайын біздің әр Қазақстан Республикасының өңірлеріне келіп отқан қонақтарға Ақжайық өңіріне қош келдіңіздер деп айтамыз. Олимпиаданың үлкен жемісін тілей отырып, жолдарыңызға сәттілік тілеп, ең жақсы белсенді Қазақстан Республикасының білікті азаматтарына тілектесіміз. Мерекелеріңіз құтты болсын, ардақты жастар! Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық.
жүргізушілерге киім ұсынған сидет сендер сауда ойын орталығы, Купе және Промот бутиктері.